Жамбыл облысында болса, автокөлік ұрлығы тыйылмай тұр. Өңірде 10 айда 61 көлік ұрланған. Бүгінгі күні 40 дерекке қатысты қылмыс ашылып отыр. Ал 20 көлік үшті-күйлі жоғалып кеткен. Салдарынан тұрғындар 30 миллион теңге көлемінде шығынға батты. Ұрлық мұнымен тоқтайтын емес. Күні кеше ғана Тараздағы 13-ші ықшамауданында Toyota Camry 40 жеңіл көлігі қолды болды. Қожайыны кешкісін көлігін есік алдына қойып, таңертең жер сипап қалған. Қазір полицейлер ұрыны да көлікті де іздеп таппай жатыр. Түнгі 2:30 шамасында ұрланып, біздің камерамен қарау барысында түнгі 3-ден 5 кеткенде Тараз қаласынан Алматы бағытына қарай соңғы рет сол уақытта өткен. Бұл бойынша қазір криминалдық полиция қызметкерлерімен жедел іздестіру шаралары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар барлық аудан, сонымен қатар Алматы қаласында бұл іс бойынша бағдарлама жіберілді.